Бүгін 16 желтоқсан күні сағат 9-да үйден шығып, 10:30-да Халық аренаның қасында мені ұстап алды, автобустың ішінен ұстап алып, Медеудің РОВД-сына алып келіп, жаңағы митингке шақырғаным үшін деп мені осындай сотқа алып келді. Бірақ мен 16 желтоқсанда қаза болған боздақтардың басына барып, Құран оқиын деген мақсатта барған боламын. Аза тұту. Содан кейін оны шақырған себебім, белсенділер сонда келсе, қолымызға ақ мата байлап, сол боздақтарды еске алып, соларға Құран бағыштайық деген ойда кетіп бара жатқанмын. А бірақ мыналар мені жолдан ұстап алып, автобустың ішінен ұстап алып, халықтың көзінше мына Талғардың РОВД-сына алып келді сағат сол 10:30-дарда. Содан бері осы сотты жағалап жүрміз. Сотты күтіп күтіп, осы қазір ғана кірдік. Сонымен менің басыма 488 баптың жетінші бөлігі бойынша 196 600 теңге айыппұл салды. Сонда сіз пенсионерсіз, сізде ондай ақшаларыңыз жоқ. Мен Енді бұл айып- қалай төлейсіз оны? Мен бұл айыппұлды қалай төлеймін? Төлей алмаймын. Менің бір ай бұрын баламның үйі өртеніп кетті. Мен енді оның үйін тұрғызам ба, жоқ айыппұлды төлеймін ба, қайтып төлеймін? Оданша мені соттаңдар дедім. Сөйтсем, бұлар айтады: «Сенің жасың өтіп кетті, соттауға болмайды», – деді. Сонымен айыппұлға келіс деді. Е, бопты, онда айыппұлыңа келісейін деп, амалдың жоғынан келісіп, қол қойып бердім. Не,